Устазы мықтының ұстамы мықты деген дана қазақ. Алматы білім беру көрсеткіштері бойынша елімізде көш бастап тұр. Бұл әрине өз кезегінде балуанды да, дәрігерді де, тіптен президентті де тәрбиелеген ұстаздың арқасы. Тәуелсіздік алып ел іргесі бекіген заманда алматылық мұғалімдердің білімі мен біліктілігін арттыруға, жалақысына қосымша үстем ақы алуларына мүмкіндік туды. Қалымды шахтерді бас етін ұстаздардың ұлық мерекесі қарсаңда оңтүстік астаналық мұғалімдердің көңілдері көтеріңкі. Жалпы қаламыздағы 180 мектепте 25 мыңдай мұғалім қызмет етуде. Абыйылғы жаңа оқу жылында білім ордалары 280 жаңа оқытушымен толықты. Шахар басшысы да асыл жандарды төл мерекесімен құттықтап, жылдың ең үздік 10 мұғаліміне сыйлықтар табыстады. Сондай-ақ, бірінші кезекте республикамыздағы ең ірі мегаполис ұстаздарының әл-ауқаты мен жалақысының көбеюіне көңіл бөлетіндігін қадап айтты. Келесі жылдан бастап, мыңдаған оқытушылар жалақыларына қосымша үстем ақы алмақ. Бұл игі іске қазірдің өзінде 650 миллион теңге бөлінген. Жартыны бүтінді Данышпан еткен ұстаз деп дана халқымыз бекер айтпаған. Өнегеліспен және парасатты біліммен егемен еліміздің болашағын ойлайтын, жақында қамқор болатын ұрпақты тәрбиелеп отырған сіздер. Соңғы 5 жылда Алматыда 40 білім беру нысаны бой көтерді. 142 мектеп толық жөндеуден өткізілді. Шахарымызда оқ бойы озықтырған мектептердің қатарында Ыбырай Алтынсарин атындағы номері 159 гимназия да бар. Мектеп тізгіншісі Қазақстанның еңбек ері Аягүл Миразова да жыл сайын бұл мерекені ерекше ықыласпен күтетіндігін жасырмады. Бүгінгі мереке тек мен үшін ғана емес. Мен ойлайым, бүкіл халық үшін үлкен мереке, себебі ұстаздың алдынан өтпейтін жан болмайды. Сондықтан ұстаз мерекесі, ол ұлт мерекесі деп те айтуға болады. Ал жыл бойы оқушыларын ізгілікке тәрбиелеп, талмай еңбек еткендер бүгін шахар басшысының мадақтау қағаздары мен бағалы сыйлықтарын алды. Сондай-ақ бұл асыл мамандықты ұрпақ сабақтастыра білген отбасылар да кештің көрігін қыздыра түсті. Қазақ әдебиетінде ұлтты ұлықтаған Зейнолла Қабдоловтың үйіне келін боп түскен бір үйдің үш қызы, бір жағынан абысын болған Болатбаевтар әулеті бұл асыл мамандықты 145 жылдан бері жанына серік етіпті. Мен өзім 40 жылдай жұмыс істеймін, әлі күнге дейін. Жанымдағы сіңлілерім де 30 жылдай жұмыс істейді. Бұл саланы жақсы көретініміз, ең керемет мамандық ол ұстаздың мамандығы. Өйткені уақытымызды балалардан аямаймыз. Басқалардың бақытын аялайтын жандарымыз. Ұстаздық етуден жалықпаған асыл жандарымыз төл мерекелерін осы сенбіде атап өтпек. Айжан Шамшидин, Ерлан Сағымбеков, Алматы телеарнасы.